Тәжік азаматтары Ақтөбеде апатқа ұшырады. Ағайынды үшеудің екеуі ауруханада жатыр. Аймақтың экологиялық жағдайына кәсіпкерлер де алаңдай бастады. Облыстық экология департаменті мен ірі кәсіпорындар арасында меморандумға қол қойылды. Құрбандыққа шалынатын қойлардың бағасы 30-50 мың теңге шамасында. Мал базары діни мерекеге әзірленіп жатыр. Армыстар жерде қортынды жыңалықтар студияда Сель Салимова. Айтекеби ауданында Жамбыл ауылы маңындағы мемлекеттік шекараны ресейлік көлік заңсыз кесіп өтті. Оқиға 4-ші тамыз күні күндіз болған. Бұл туралы Айтекеби аудандық полиция бөліміне шекара қызметі номері 20-30 әскери бөлімінің кезекшілері хабарлаған. Бентли Континенталь автокөлігімен жүргізуші Қарабұтақ ауылына бағыталған. Осы дерек бойынша аудандық полиция бөлімінің қызметкерлерімен аталмыш автокөлік теміржол жолының маңында табылды. Қазіргі таңда осы автокөліктің иелерін анықтау бойынша көршілес Ресей Федерациясына сұраныстар жіберіліп, қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Ал бүгін таңғы сағат 3:40-та Тәжікстан Республикасының азаматтары көлік апатына ұшырады. Олар елдеріне қайтып бара жатқан. Ақтөбе қаласынан Қырымтауға бағытталған Mitsubishi Lancer автокөлігінің жүргізушісі рөлді басқара алмай машина жыраға түсіп кеткен. Оқиға Ақтөбе Қырымтау тас жолының 10-ші шақырымында болған. Жол көлік оқиғасының салдарынан көлік жүргізушісінің екіншісі түрлі жарақатпен облыстық жедел жәрдем ауруханасына жеткізілді. Өңірдің экологиялық жағдайын жақсарту үшін экологтар мен кәсіпкерлер бірігіп жұмыс бастамақшы. Бүгін мәселе облыстық экология департаментінде талқыланды. Аймақтағы ең ірі кәсіпорындар мен әкімдік арасында меморандумға қол қойылады. Өңірдің экологиялық жағдайына тікелей әсер ететін 35 ірі кәсіпорын бар, оның 20-сы облыс орталығында. Аймақтағы ластаушы заттар эмиссиясының 75% осы өнеркәсіп орындарынан шыққан қалдықтар. Экологтар облыстағы ірі кәсіпорындармен 3 шақты меморандумға қол қояды. Бүгін облыстық экология департаментінде жиын өтті. Бірінші меморандум аясында мына эмиссия, оның ішінде шығарындылар, тастандылар, қалдықтарды орналастыру бойынша соларды жылдан жылға азайту жөнінде сондай күш береді. Сол бойынша қазір осы бағытта біз қазір жұмыс істейміз. Бүгін мына күні меморандум қол қойылғаннан кейін арнайы меморандум аясында жоспар құрылады. Сол әр мекеме бойынша, әр кәсіпорын бойынша өзінің жоспары болады. Қай жағында қай нені азайту керек, сол жоспар бойынша жұмыс істейміз осы жақындағы 3 жылдықтың ішінде. Экология департаментінің мамандары жергілікті атқарушы органдармен бірге облыстың экологиялық дамуының кешенді бағдарламасының жобасын әзірлеген. Жыл басынан бері өңірдегі зауыттардан шығарылатын заттардың көлемі былтырғымен салыстырғанда 2,2%-ға азайыпты. Статистика бойынша бүгінгі күні нақты шығарындылардың көлемі азайды. Былтырғы жылмен салыстырғанда ол да департаменттің жұмысының нәтижесі деп ойлаймын. Неге десеңіз, осы 2 жылдан бері проектный жаңа жоба нормаларымен, сосын факт нормаларымен қазір осы сәйкестендіріп отыр. Бұрын проектный нормалар мысалы 2-3 есе көп болатын болса, қазір сол нормаларды азайту бойынша үлкен жұмыс жасалып отыр. Шаһардағы СНПС Ақтөбе мұнай газ акционерлік қоғамы Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамымен министрлік арасында келісім жасалады. Қалған кәсіпорындар экология департаменті және облыс әкімдігімен бірге меморандумға отырады. Асел Салимова, Алексей Оразов, Тәулік. Мал базарда Құрбан айт мерекесіне әзірлік қызу жүріп жатыр. Жүк көліктер мен ірі қара ұсақ малдар жеткізіле бастады. Екі бірдей құрбан шалатын орын әзір. Бүгін имам базар қасапшыларына құрбан шалу тәртіптерін түсіндіріп семинар өткізді. Парыз орындайтын мұсылмандар мал базарға қалтасына қанша ақша салып келуі керек? Діни мейрамның жоралғылары жөнінде келесі бейне материалда. Мал базарда қоралар малға толтырыла бастады. Құрбан айт мерекесіне әзірлік қызу. Жұрттың басым бөлігінің қойдығына қалтасы көтеретіндіктен базарда қойдан көптілік жоқ. Ірі қарадан сиырда азын-аулақ тасылып жатыр. Түйе мұнда мүлдем сатылып жатқан жоқ. Түйенің құны 500-600 мың теңгеге барады. Сондықтан тек қыста 1-2 басы соғымға сатылатыны бар, дейді мұндағылар. Ал сиырдың орташа бағасы 170-250 мың теңге. Құрбандыққа жарайтын қойлар 30-50 мың теңгенің арасында.
Бұрында да құрбан айтты өткізіп жатырмыз, бірінші жылы емес, қазір дайындық жүріп жатыр. Мен ойлайтыным жаңағы 2000-3000 арасында сойылу керек осы біздің жаңағы мал соятын алаңында, есікте. Қанша теңгеден қойлар мысалы? Қойлар 20000-50000 арасында. Сиырлар 150-250000 арасында. Мал соятын 2 орын дайындап жатырмыз. Сатушылар құрбан айт кезінде саудаласуға болады деп отыр. Мал бағасынан 2-3 мың теңгеге арзанға беріледі. Жыл сайынғы есеп бойынша шамамен 3-4 мың бас қой сатылады. Сиырдан 100-150 өтеді. Қой өзіміздің аудандардан және Батыс Қазақстан облысынан жеткізіледі. Ал сиырлар өз ауылдарымыздан және Қостанай, Орал жақтан базарға түседі. Мал базарда мал соятын 2 жер әзірленіп жатыр. Бір мезетте 70 басқа дейін мал сойылады. 70-тен аса қасапшы жұмыс жасайды. Бүгін мешіттен имам келіп, оларға арнайы семинар өткізді. Арапа күні 13 тамыз құдай қаласа. Бірден ескеріп кетейік, осы біздің қазақта шектік деген нәрсе бар ғой. Бұл енді біздің дәстүріміз. Оны дініміз жоққа шығармайды. Ол әлгі марқұмдардың атына құран бағыштау мақсатында шығарылады ғой негізінде. Бірақ құрбандық малы естеріңізде болсын. Айт намазынан кейін, яғни 11 тамыз күні таңғы сағат 7-де айт намазы болады. Шамамен 7:30-да бітеді мінекей. Содан кейін барып құрбандық малы шалыну керек құрметті аға. Егер де одан бір күн бұрын шалынатын болса, ол жай құрбан болып қалады. Түсіндіңіз ба? Осы өте маңызды мәселе. 7:30-дан бастап шамамен сойсаңыз, 11-і, 12-сі, 13-і күні күн батқанға дейін. Күн батты, бітті, уақыт бітті. Одан кейін құрбан шалынбайды. Төрт түліктің жылқыдан басқа түрі құрбандыққа шалынады. Қой, ешкі 1 жастан асуы, сиыр 2 жастан, түйе 5 жастан асуы шарт. Малдың ешқандай кемістігі болмауы керек. Бас солға, аяғы оңға қаратылады. Құбылаға оңтүстік басқа қаратылып, бисмиллахи аллаху акбар, міне осы сөз өте маңызды құрметті ағайын. Бұны ұмыт кетпеңіздер, айтпай қоймаңыздар. Осы сөзге, бір ақ сөзге байланысты әлгі еттің адал болуы бар, құрметті ағайын. Сөйтті ма? Өңеші кеңірдегі және 2 күре тамыры, қан тамыры, бұл төртеуі сойылмаса болмайды, құрметті ағайын. Осыны жақсы біліңіз. Бұны сіздер білесіздер ғой енді. Бірақ осы жерде ескермейтін қасапшылардың бір мәселесі бар, көп қасапшылардың. Асығып кетеміз. Әлгі төрт нені мүшені сойғаннан кейін тамырды, ол күту керек, қан ағу керек, құрметті ағайын. Қан ақпай, қалай осылай мойын желкесін үзетін болсаңыз, ана малды қолмен өлтірген боласыз. Қасапшылардың еңбегі бағаланады. Мал сою 3000 теңгеден басталады. Мәселен, қойды жіліктеуге 30 минуттай уақыт кетеді. Сондықтан азаматтар алдын ала кезек күтіп, сабыр сақтаған дұрыс. Егер құрбан шалушы терісі, еті, бас сирақтарын өзі сыйлап тастап кетіп жатпаса, қасапшының малдың бір тал қылшығын да өзіне алып қалуға құқы жоқ. Сондай-ақ мал базар басында кейін жоқ жітіктерге тарату үшін ет қабылдайтын бекет болады. Құрбан айт тойланатын 3 күнде де мал базар басында имамдар, қасапшылар, тәртіпті қадағалайтын полиция қызметкерлері кезекшілік етеді. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Қыркүйек айында Әйтеке-би ауданының Қарашатау ауылында хоккей аренасының құрылысы басталуы мүмкін, және Ырғыз ауданында футбол алаңы салынады. Бұл жастардың жаса жобасына ұсынған идеялары. Қағаз жүзінде пысықталып тұрған жобалар іріктеу турынан өткен. Бүгін бірінші айналымда ұсынған жобаларын сенімді түрде қорғай алған 46 өтініш иесі Сақтаған Байшев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының білім орталығында кездесіп, өзара тәжірибе алмасты. Асхат Түлкібаев жаса жобасына Қарғалы ауданынан қатысты 27 жастағы жігіт командасымен бірге аудандағы алияны қайта жаңғыртуды көздеп отыр. Орталық көшедегі саябақты жөндеуге әрине жоба ұсынатын 400 мың теңге жетпейді дейді. Алдын ала сызбада көрсетілгендей, алиядағы орындықтарды жаңартып, жарық шамдарын орнатуы тиіс. Жастарға арналған арнайы белгілер де болады. Ондай көп сумма емес. Біз мен оның белгілі сметасы дейді ғой, оны құрып көрдім. Және жетпеген жеріне біз жаңағыдай көмек дейді ғой, мына жеке кәсіпкерлер болады, солардан көмек алатын боламыз. Жұмыстар арасында тың идеялар көп. Мәселен, Батсек аудандағы денсаулық саябағына ақылды смарт үстелдер орнату, жаттығу тренажерлерін қою бастамалары бар. Бұл болашақ дәрігерлер Найзабек Ержігітов пен Қайыржан Мәмбетовтердің ұсыныстары. Ал жобаның ең жас қатысушылары Ясный ауылы орта мектебінің оқушылары тапсырған жұмыстар жоғары бағаланды. Мектеп оқушылары ерекше ойын түрін ұсынып отыр. Карта ойыны сияқты, яғни ойынның ішінде мысалға жеті ата, жеті ру, жаңағы
жеті қазына, және де қазақ халқының ұлы тұлғаларының сөздері, және ұлы тұлғалардың адам болып қалыптасуына, адами құндылықтары жөнінде жазылған ол ойынды ойнай отыра, сол ұлы тұлғалардың сөздерін бір-біріне жалғастырып, көп нәрсе түсінеді ол жерде жастар. Шілдайынан бері өтіп жатқан жаса жобасына шамамен 100-ге жоқ өтініш түскен. Оған қаламен қатар барлық аудандардан 14 пен 28 жас аралығындағы жастар белсене қатысқан. Әсіресе Шалқар ауданының жастары мықты идеялар ұсынған. Енді екінші турға шыққан 46 жұмыс тағы іріктелмек. Үздік жоба Нұр-Сұлтан қаласына жол тартады. Республика көлемінде жеңіске жеткен жоба иесіне қыркүйек айынан бастап жеке есепшоттарына қаржы аударылады. Жұлдыз Мейірханова, Сергей Калашников. Бүгін Бішкекте Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаевтың жақтастарының митинг өтті. Олар өздерінің қарарында заңсыздықты тоқтатып, министрлер кабинетін отставкаға жіберуді, және халық сенімі үкіметін құруды талап етті. Одан бөлек күшті құрылым басшыларын ауыстырып, реформа жүргізуді мемлекеттік аппараттың шығынын азайтуды ұсынды. Өз талаптарын орындауға 2 ай уақыт берді. Бұл мерзімде талаптары орындалмаса, бүкіл елде жаппай қарсылық акцияларын ұйымдастырып, президент отставкасы мен парламентті тарату талабын қоятынын жариялады. Әлем және елдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Кеше кешке Қырғызстанда елдің бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаевты ұстау операциясы басталды. Алайда арнайы жасаққа Атамбаевтың жақтастары қарсылық білдірген. Оның үйінен атыс қаруынан оқ атылып, жасақтың бір сарбазы ауыр жараланып, кейін қайтыс болды. Ал Шу облыстық ішкі істер департаменті бастығының басына тас тиіп, жабық бас ми жарақатын алған. Ол қазір ауыр халде ауруханада жатыр. Түнімен Атамбаевтың резиденциясын басып алмақ болған арнайы жасақ таң алдында операцияны тоқтатуға мәжбүр болды. Жиналғандар 6 сарбазды кепілге алған. Бұл деректер бойынша қылмыстық істер қозғалды. Түнімен ауруханаларға түрлі жарақат алған 45 адам жеткізілген. Қырғызстан мемлекеттік ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Оразбек Опумбаев Атамбаевтың жақтастары арнайы жасақтан 55 дана қаруды тартып алғанын жеткізді. Бүгін парламентке барған Қырғыз президенті Сооронбай Жээнбеков Алмазбек Атамбаевтың енді ауыр қылмысқа күдікті екенін мәлімдеді. Түстен кейін Атамбаевтың резиденциясы аумағында жаңа операция басталды. Қазақ-қырғыз шекарасындағы барлық бақылау өткізу бекеттері қалыпты тәртіпте жұмыс істеп тұр. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің баспасөз қызметі хабарлайды. Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Қырғызстанның бұрынғы басшысы Алмазбек Атамбаевты ұстау әрекетін көрші елдің ішкі шаруасы деп атады. Мемлекет басшысы жағдайды мұқият бақылап отыр, деді президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли. Қырғызстан ішкі істер министрлігінің хабарлауынша, Бішкектегі ахуал бақылауға алынған. Қырғызстанда әлеуметтік желілердегі белсенділер үшінші төңкеріске қарсымыз деген хэштегпен жұртты митингке шықпауға шақырып жатыр. Ауғанстан астанасы Кабулда көлікке қойылған бомба жарылып, кем дегенде 18 адам мерт болды, 145 адам жараланды. Шабулда Талибан қозғалысы өз мойнына алып, жарылысты жанкешті жасағанын мәлімдеді. Талибтердің мәлімдеуінше, әскери мекеме шабулдың негізгі нысаны болған. Кабулдың батыс бөлігіндегі полиция бөлімшесіне де шабуыл жасалды. Бұл оқиғадан қаза тапқандар жайлы әзірге ақпарат жоқ. Елдің денсаулық сақтау министрлігі 34 адамның ауруханаға жеткізілгенін хабарлады. Ауғанстан ішкі істер министрлігінің мәліметінше, полиция бөлімшесінің кіреберісіне тоқтаған көлік жарылған. Жарылыстан кейін оқ атылған. Бұл шабуылдар жасалғанда АқШ пен Талибан арасында бейбіт келіссөз жүріп жатқан болатын. Германия АқШ пен Қытайды сауда соғысының жаңа сатысында мәмереге келіп, жағдайды ушықтырмау үшін келіссөз бастауға шақырды. Дональд Трамп өзінің твиттерінде Қытай мен әлемнің өзге де бөлігінен Америкаға қыруар қаржы құйылып жатқандықтан АқШ-тың ұстанымы мығым екенін жазды. Алайда бірқатар елдер Трамптың бұл сенімділігіне қауіппен қарап отыр. Германия жағдай одан сайын ушықса, әлемдік экономикаға шығын келетінін ескертті. Трамп 1 қыркүйектен бастап қытайлық тауарлар импортына 10% баж салығын енгізу туралы шешім шығарды. Былтыр 1990 Пекин мен Вашингтон арасында басталған келіссөздер әзірге ешқандай нәтиже берген жоқ. Украина президенті Владимир Зеленский Норманд форматындағы кездесудің кезектен тыс отырысын өткізуді сұрап отыр. Ол ресей басшысы Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлесіп, Донбасста 4 украин әскери қызметкерінің қаза тапқанын талқылады. Зеленский Путинмен сөйлескенін Украина әскерилерімен өткен жиналыстан кейін мәлімдеді. Ол ресей президентінен Донбастағы жасақтармен сөйлесіп, адамдарды өлтіруді тоқтату туралы ескертуді сұраған. 21 маусымда Украинаның шығысында кезекті рет бітім жарияланды, бірақ екі тарап бір-бірін бітім шарттарын бұзды деп айыптап отыр. Ресейдегі өрт Қостанай облысының аумағына ойысты.
Қарабалық ауданында құрғақ шөп пен қайын көктеректе жанған, өрт орман шаруашылығы мекемесінің аумағында тұтанған, 250 гектар жерді шарпыған тілсе жау 5-ші кластағы өрт деп жарияланды. Қызыл жалын шекаралас Ресейдің Челябі облысының аумағынан ойысқан, адамдар зардап шекпеген. Сібірде шілдеден бері ірі орман өртін сөндіре алмай жатыр. Өрттен келген шығын 2,5 миллиард рубльге жетті. Қазір Сібірдегі бірнеше өлкеде лаулап жатқан жалынды ауыздықтауға тікұшақтар жұмылдырылған. Ресейдің тергеу комитеті жергілікті басшылардың салғырттығына байланысты қылмыстық іс қозғады. Білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов оқулық бағасының қымбат екенін мойындады. Ол оқулық шығару жүйесіне өзгеріс енгізілетінін айтты. Салада жүйелі мәселелер бар. Оқулық дайындау, оның сапасын сараптау, іріктеу жүйесіне өзгеріс енгізетін боламыз. Сондықтан ендігі оқулық басу кезеңінде мен барлық баспаларға осы айтылған мәселелерді ескеруді тапсырамын. Мұндай бассыздықтарға жол беріп қоя алмаймыз. Нақты шешімдер қабылдап, жүйелі жұмыс жүргізетін кез жетті, деп түйіндеді министр. Алда шағын жарнамалық үзіліс, одан кейін көретіндеріңіз. Мешіт жамағаттары арасында футзалдан облыстық турнир бүгін мәресіне жетті. Үздік ойыншылар анықталды. Жерлесіміз кадеттер арасында әлем чемпион атанды. Грек-рим күресінен өткен бәсекеде Саматбек Ізімғалидің бабы мен бағы қатар шапты. Сіздің мектебіңізде оқушылар қандай мектеп формасын киеді? Классикалық немесе заманауи үлгіде, көк белдемше және кеудеше, қара белдемше, жасыл кеудеше және пиджак. Бізден кез келгенін табасыз. 1 мен 11-ші сынып аралығындағы оқушыларға барлық пішін мен өлшемдегі мектеп формалары. Сондай-ақ, дене шынықтыру формалары, ақ футболка мен қара трико, сапалы тауар Түркияның жетекші өндірушілерінен. Біздің мекенжайымыз Мега Шығыс, 4-ші блок, 2-ші қабат, 33-ші бутик Аружан. Такие летние цены. Писец Норка, Овчина парки, меховая ярмарка, эталон меха. Ждем вас 3 августа. Кинотеатр «Локомотив». Нағы жаздық бағалар. Ақтүлкі, Күндіз, Елтірі, Паркалар. Эталон меха үлбір тонда жәрменкесі. Сіздерді 3-ші тамыздан бастап күтеміз «Локомотив» кинотеатры. Жаңа көзілдірік қанша тұрады? 2990. Тек «Взгляд» оптикасында бәрі қосылған. Көру диагностикасы, көзілдірік линзалары, көзілдіріктің жиектемесі, шебердің жұмысы. Сонымен не бәрі 2990 теңге. Көзілдірік дайын. Өз көзіңізге сенбей тұрсыз ба? Тағы да санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Және сіз қайтадан 2990 акциясының пайдасын көресіз. Сіздерді «Взгляд» оптикасында күтеміз. Уәлиханов көшесі 32. Вы начинающий предприниматель? Хотите открыть свое дело? Воспользуйтесь льготным кредитом по программе массового предпринимательства «Енбек». Ставка вознаграждения 6% годовых. Сумма кредита до 6500 МРП. При нехватке залогового обеспечения фонд «Даму» предоставит вам гарантию до 85% от суммы кредита. Фонд «Даму». Наша поддержка – ваше развитие. Эврика газета баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газета электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номер мен материалдардың мұрағаты, фотосуреттер мен бейнелер, сауалнамалар мен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газета енді Android және iOS мобильді қосымшасында. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. 3w.aktyberadio.kz сайтында. Aktyberadio.kz сайтында. Бұқаралық ақпарат құралдары бүгінгі қоғамның айнасы. Бүгін осындай тақырыпта облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығы үйінде дөңгелек үстел өтті. Оған өңірде түрлі тақырыпта қалам тербеп жүрген газет, журнал, радио мен телеарна тілшілері қатысты.
Ақтөбе облысы Қазақстан халқы ассамблеясы ғимаратында бұқаралық ақпарат облыстық бұқаралық ақпарат құралдарымен бірге журналистер, өткен журналистер күні бар, келе жатқан ата заңымыз бар, сол күнге байланысты бізде шара өтіп жатыр. Бұнда біз бұл шараның негізгі мақсаты өңірдегі этномәдени бірлестіктердің тыныс-тіршілігін осы бұқаралық ақпарат беттерінде жариялап жүрген журналистерді құрметтеп, соларға сый көрсетіп, марапаттау, рахметімізді айту өзіміздің тарапымыздан. Шарада облыс әкімі аппараты қоғамдық келісім коммерциялық мемлекеттік мекемесінің басшысы Баян Сынабаева журналистерді Қазақстан Республикасы Конституциясы күнімен құттықтады. Шығармашылық табыс тіледі. Қоғамдағы ұлтаралық келісімді сақтау мен оны халыққа кеңінен насихаттауда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің алатын орны ерекше екенін жеткізді. Сондай-ақ татулық пен бірлік тақырыбында тілшілер арасында шаңырақ шығармашылық байқауы жарияланды. Конкурсқа журналистермен қатар этномәдени бірлестік, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, ғылым мен мәдениет салаларының қызметкерлері де қатысады. Мен Абайды оқимын. Бүгін Сақтаған Байышев атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасының оқырмандары ұлы ақынның өлеңдерін оқып жарысты. Мектеп оқушылары мен студенттер ақын өлеңдері мен қара сөздерін жатқайтты. Абай мұрасы халық ұлағаты атты кітап көрмесін тамашалады. Кітапханаға келетін оқырмандардың арасында Абай атамыздың өлеңдерін оқитын барлық топтағы адамдар деп айтуға болады. Өйткені Абай атамыздың өлеңдері өте бай, мағынасы кең. Әрқашанда Абай атамыз қазақтың жоғын жоқтап, надандықпен күресіп келген ұлы ақынымыздың бірі. Бүгінгі таңда, яғни болашақта да Абай атамыздың мұрасы мәңгі болып қала бермек. Жастарға керек өлеңдері, оның мұрасын оқу әрқашанда. Кітапхана сыртында жасақталған ағартушы философ Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған библиофлайерге әр жылдары жарық көрген кітаптарымен қатар басылымдардағы өлеңдері жинағы қойылған. Кітапхана қызметкері Марал Сәндібайдың айтуынша, кітапхана қорында ұлы ақынның ескі еңбектері сақталған. Мәселен, 1936-1950 жылдар аралығында Мәскеу қаласында жарық көрген 5 кітап қордағы құнды жәдігер. Мешіт жамағаттар арасында футзалдан облыстық турнир бүгін мәресіне жетті. Шілдеде өткен қалалық және аудандық лигалардың жеңімпаздары финалда бақсынады. Номері 2-ші облыстық мамандандырылған балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіндегі шара Құрбан айт мейрамы мен жастар жылына орай ұйымдастырылған. Жалпы биылғы жыл жастар жылына байланысты және де Құрбан айт мерекесінің қарсаңында осы жалпы Ақтөбе облысында мешіт жамағаттары арасында шағын футболдан облыс турнир өткізіліп жатыр. Жалпы бұған дейін де шілде айында Ақтөбе қаласы бойынша мешіт жамағаттары арасында 8 команданың арасында турнир лига өткізген болатын. Сол лигадан бірінші және екінші орын алған Ақтөбе қалалық орталық мешіті және де қала Құрбан мешіті бүгінгі облыс турнирге жолдама алды. Одан бөлек 12 ауданда жаңағы лига өткізген болатын. Сол 10 ауданнан бізге қазір келіп осы облыс турнирге қатысып жатыр. Аудандардан облыстық турнирге 10 команда келген, тағы 2 команда қалалық лигадан үздік шыққан командалар. 100-ден астам адам қатысты. Облыстық турнир жеңімпаздары бағалы сыйлықтармен марапатталды. Одан өзге үздік шабуылшы, үздік қорғаушы, үздік қақпашы номинациялары бойынша ойыншылар анықталды. Ақтөбеліктер бүгін әуежайдан чемпионды күтіп алды. Саматбек Ізімғалидің Болгарияда грек-рим күресінен кадеттер арасында өткен әлем чемпионатынан жеңімпаз болып оралуы. 17 жастағы палуан шақтан түсе сала журналистерге сұхбат берді. Бүгін халықаралық әуежайда келушілерден күтіп алушылар көп. Мына жиналған қара құрым адамның бәрі Саматбек Ізімғалиді қарсы алушылар. Чемпионның туған туыстары, ақтөбелік танымал спортшылар, әкімдік спорт басқармасының өкілдері жас палуанды бірінші болып құттықтауға келген. Алыстан 6 жасар бала келсе, 60-тағы ақсақал алдынан шығар демекші, оның үстіне үлкен доданың алтынын алып келіп жатқан жас балаға чемпионға лайық қошемет көрсетілді. Әжесі алтын баланың маңдайынан сүйіп, үлкендер тілектерін жаудырды. Осыдан біздің алдымызда 5 жыл бұрын Фидахметов Ернар ағамыз болып кеткен. Сол ағаның үстінен мен қайта рекордты жаңарттым. Осы жоспармен барып едің, бірінші орын аламын, гран-при аламын? Иә, жоспар чемпион болып барам деп ойда болдым. Өткен Азия чемпионатында чемпион болғаннан кейін өткен уверенность болды менде. Сол соперниктерімді көріп,
солармен бірге күрес жүрген кезе, әлем чемпионатына да олар келді, солармен бірге күрестім. Енді осы жылы бұйыртса молодежкеге ауыстық, сол молодежке 55 килограмға күрсем деп отырым, Алла қаласа. Сол. Санатбек, сен финалда өте оңай жеңдің өзбек балуан, бір минутқа да жеткен жоқ. Оның сыры неде, сен ол балуанды бұрыннан білесің бе? Бұрыннан білгенде, өткен оның екі ағасы бар, Бахронов. Өткен ересектер арасында Азия чемпионы екеуі де. Сол осы қарынайыма кіріп, сол кез жамбасы әдісінсі. Дайын деген әдемек. Рахмет, жарайсыз. Осы спортқа бағындырам деген ең биік шыңдарың қандай? Олимпиада чемпионы ол. Және де осымен тоқтамау керек. Азия және әлем чемпионатында осы көкті желбіретін біледі. Софиядағы жарыста қазақстандық классик 45 келіге дейінгі салмақ санатында өзбек балуаны Асатбек Бахромовтың жауырын жерге тигізіп, алтын медальмен қанжығасын майлады. Ол қарсыласын бір минут ішінде жеңді. Финалға ол Әзербайжан, Үндістан және Иран спортшыларын жеңіп барып жеткен еді. Айман Болатқызы, Мирлан Аманжолов, Тәулік. Ақтөбе гуманитарлық техникалық әмбебап мультипрофильдік колледжі аударма ісі, есептеу техникаларымен бағдарламамен қамтамасыздандыру, құқықтану, дизайн, мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту мамандықтары бойынша сіздерді білім алуға шақырады. Оқу орнында сапалы білім, сапалы тәрбие алу үшін барлық жағдайлар жасалған. Ақтөбе гуманитарлық техникалық әмбебап мультипрофильдік колледжіне оқуға шақырамыз. Біз сіздерді күтеміз. Мы научились готовить вкусной кухни и готовы поделиться с вами. Почувствуйте вкус новой, современной кухни, красочных расцветок и идеальных форм с различными начинками и приправами из разных стран. Приходите к нам. Наши изобретательные повара-дизайнеры помогут создать рецепт любимой кухни. Простые, доступные, качественные решения для вашей квартиры, дома, жизни. Салон «Дом кухни». Спасибо тем, кто уже с нами. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған, керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокин даңғылы 13 Б. Радионы онлайн тыңда. Сүйікті радиостанцияңды тыңда. Өз телефоныңнан қалаған жерде. Ақтөбе радио онлайн тыңдаңыз. www.aktyberadio.kz сайтында. Aktyberadio.kz сайтында. Еврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Еврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. www.rikatv.kz сайтында жаңа нөмірмен материалдардың мұрағаты, фотосуреттермен бейнелер, сауалнамалармен байқаулар және тағда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Еврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында.